Кеңес арқылы қабылданған шешім инвестицияны ынталандырып, өнеркәсіп кооперациясын тереңдетуді, кедендік реттеуді жеңілдетуді көздейді. Премьер-министр Әлихан Смайылов жиын кезінде осындай пікір білдірді. Бүгін Астанада ТМД үкімет басшылары кеңесінің отырысы өтті. Тараптар сондай-ақ жаңа логистикалық тізбекті қалыптастыру, цифрлық технологияларды енгізуді жоспарлап отыр. Әлихан Смайыловтың сөзінше, ТМД елдерінің қарым-қатынасы әлемдік экономикадағы жағымсыз үдерісті азайтуға мүмкіндік берген. Ол Қазақстанның төрағалық аясында ынтымақтастықты тереңдету бойынша нақты жұмыс істелгенін айтты. Әсіресе сауда-экономикалық салаға ерекше назар аударылғанын жеткізді. Особое внимание в этом году мы уделяли өзара схимыл негізінен пандемияның зардаптарын азайту бойынша келісілген шараларды жүзеге асыруға бағытталды. Бүгін біз оның нақты нәтижелерін көріп отырмыз. Яғни мемлекетіміздің экономикасы біртіндеп қалпына келіп, іскерлік белсенділік арта түсті.